Сәлем, достар! Сіздермен мен, Арука Микс. Бүгінгі видео көпшілік қауымның сұрауы бойынша 24 сағат шопинг деп аталады. Айтпақшы, достар, мен дәл қазір өзімнің отбасыммен Турциядамын. Бүгін бір күн бойы біз осы жақта шопинг жасайтын боламыз. Ал видео бастамай тұрып, міндетті түрде өздеріңіздің алтын саусақтарыңызбен осы видеоның астына лайк басып, міндетті түрде менің арнама, Арука Микс арнасына «Подписаться» деген қызыл батырманы басып, сұр түске айналдырып, тіркеліп кетіңіздер. Мынандай блокнотиктер бар екен саған как раз. Супер еді. О, керемет қой. Бәрі әдемі. Қайсысын алатынымызды білмей тұрық қой, Ару. Қандай әдемі мына. О, о, қандай туристерға арналған екен нағыз. Осы ұнай ма Аружан мен Батыржанға? Қазір, міне, келе жатырмын. Не алатынымызды білмей жүрік қой. Өте әдемі. Батыр, не көрдің ана жақтан? Көріп жатыр. Анау не, сладостьтер ма, Ару? Ne сладостьтер мынау. Аласың ба? Ал біреуін же. Алыңдар. Аламыз. Қандайын аласың, Ару? Не тұрады бұл? Қандай аласың ба, қара? Мынандай. Ала бер дейді. Қайсысы ұнайды? Сол ұнай ма? Күшті. Не? Ручка. Міне, мен осындай блокнот алдым. Осындай Түркияның қаламымен, блокнотымен. Оны да сақтайық. Бүгін біз шопинг жасаймыз. Міне. Міне, қараңыздар, тағы да бір рет көрсетіп өтейін толығымен. Інімнің кружкасы, менің кружкам. Ай, керемет. Блокнот. Содан соң мына жақта тәтті. Және де сувенир ініме. Ініме ұнап қалды, соны алдық. Осыны киіп көрейін ба? Онда осыны қарап көремін. Иә, мынаны көр. Үш қайда? Ананы аламыз. Ана батыр Іштен де көр деп айтсам болады. Міне, осыны қарап көрейін, ана шамасы. Иә, көр, бар. Мен алдым. Три. Три, төрт, Төрт. Четыре, Пять. Пять. Шесть, Семь. Восемь. Девять. 10. 11. И sizde 12. Бұны да аламыз. Достар, Түркияда киімдер арзан екен. Өте жақсы бағалары. Бізге қарағанда кішкене арзан. Бұны да аламыз. Бұны да аламыз, иә? Әрине. Батырға алдық, иә? Ашып көрсетсем. Батырға алдық. Қазір көрсетемін. А, барлығын көрсетесің. толығырақ. Да аламыз, аха. Бір, екі, үшеуін аламыз. Дұрыс па? Өте керемет. Мынау Жақсы ғой папаға. Жақсы, әдемі, иә? Болды да. Достар, міне біздің екі пакет. Спасибо большое. Осы жақта Пожалуйста, вам тоже інімдікі, спасибо. анамдікі, От дочки жеңгемдікі. вот такие. Бір. Бақылава, міне, мынаның ішінде бақылава бар да. Бақлава бар ма? Бар, бар. Это сладость. Рахмет. Анашым, қарашы, қызық қой, иә? Мына жақта осындай сарғылт қызыл түсі, сарғылт қызыл, осындай фиолетовый, күлгін, содан соң құмның түсі. Анашым, мыналар дәмді ма? Болды, ала бер. Міне, достар, осындай алоэ вераның кремін аламын. Кеттік. Көптеген заттар алдық бұл жақтан. Міне, біз негізі осындай сөмкелердің және де аяқ киімдердің дүкеніне кірдік. Мына сөмкені алдық, ал енді қазір анама сөмкені алатын боламыз. Достар, біз қазір көптеген сувенирлар алдық. Кружкалар, крем, блокнот, сондай көптеген заттарды алдық. Ал енді киім алуға келдік. Ініме қазір футбольный киімді де алдық. Ал енді қазір тағы да киімдерді көруге келдік. Батырдікі, міне, достар, ішінде киім бар. О, рахмат, рахмат. Міне, достар, қазір тағы да киімдерді алуға барамыз. Біздің елдің жалауы, барлық елдің жалаулары тұр және де біздің елдің жалауы. Давай. Бір, так, кішкене алыстан тұрайын. Бір, екі, үш. Достар, айтпақшы, біздің қонақ үйдің ішінде тағы да көптеген дүкендер бар. Қазір сол дүкендерді, яғни алдымызда тұрған мына дүкендерді көреміз. Көріп тұрғандарыңыздай, үш дүкен ашық тұр. Осылардың ішін қазір қарап көретін боламыз. Анашым, Батырға қандай ғана, жасыл ма? Осындай тәтті алдым. Достар, міне біздің киімдеріміз. Иә, бұл жаққа барлық сыйып кетті, себебі біз өте жеңіл киімдерді алдық. Біз өте жеңіл киімдерді, яғни футболкаларды ғана алдық. Анам тіпті өзінікін киіп алды. Номерге барып, сіздерге өзіміздің киімдерімізді көрсетеміз. Анам өзінің бір футболкасын киіп алды. Өте керемет, матасы да жақсы екен. Біз жалпы көп киім алдық. Қанша киім алдық? Өте көп, кешелі бері 15. 30-40 па тастапқа. Иә, соншама көп алдық. Және де қазір бірден сіздерге көрсетеміз. Здравствуйте еще раз. Еще раз пришли. Bak bunlar yabancı değil ha bratan. Lokum. Иә, уже клиент. Бесеу қанша? Приходите к нам, у нас все хорошо, нету корона-мурона, все за скидка. Вот где наши селфи сейчас? София түсік. Надо магазин, так надо, да? Сонымен қатар мен осындай жаңа шляпа сатып алдым. Яғни менің алдыңғы шляпам теңізде ұшып кетті, яғни мына жақтағы Жерорта теңізінде ұшып кетті. Сондықтан да мен Турциядан осындай жаңа шляпаны сатып алдым.